Жалғастырамыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі баспана алу үшін зейнетақы жинағын пайдалануға қатысты барлық банктік операциялар үшін комиссия алмайды. Бұл туралы басқарма төрағасы Ләззат Ибрагимова мәлімдеді. Оның айтуынша, банк зейнетақы жинақтарын пайдалану бойынша уәкілетті оператор ретінде тағайындалған жағдайда зейнетақы жинақтарын пайдалану туралы ақпаратты өңдейтін орталық болуды жоспарлайды. Келесі жылдың басында өтініш қабылдауға арналған онлайн сервис іске қосылады деп күтілуде. Азаматтар электрондық сандық қолтаңба арқылы арнайы порталға кіріп, қол жетімді зейнетақы жинақтарын пайдалану мүмкіндігіне ие болады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі зейнетақы жинақтары аударылатын арнайы ағым шоттарын ашу және жүргізу, сондай-ақ бұл жинақтардың белгіленген мақсатта жұмсалу үшін аударым жасау бойынша белгіленген барлық комиссияны нөлге теңестіруді жоспарлап отырғанын хабарлағымыз келеді. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін бір реттік зейнетақы төлемдерін қабылдау және есепке алу жөніндегі агент қызметін көрсеткені үшін комиссия алмайды. Еске салайын, жаңа жылдан бастап қазақстандықтар зейнетақы жинағының бір бөлігін тұрғын үй жағдайын жақсарту, ипотека өтеу немесе емделу ақысын төлеу үшін пайдалана алады. Қолданыстағы ипотеканы жабу немесе жаңа ипотека рәсімдеуді кез келген банкке жасауға болады. Бұл ретте зейнетақы жинаған толықтай жұмсау қарастырылмағанын айта кету керек. Сондай-ақ жас ерекшелігі бойынша да белгіленген сома шегі бар. Бұл Қазақстан азаматына зейнетке шыққан соң қажет болатын минималды жинақ көлемі. Осы шектен асқан зейнетақы жинағынан жеке табыс салығын алынып, содан кейін ғана мақсатты пайдалануға қол жетімді болады.